6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Мына сүтті осында қоя тұрайын. Тағы сауатын сиырларым бар. Шш, әже, ойыншықтарымды оятасыз. Жарайт, кешір. Неге ұйықтамайсың? Ұйқым келмейді. Өзің неге жатпайсың? Сенің тықырлағаныңнан оянып кеттім. А, мынау не? Бұл сүт. А, сүт? Иә, сиыр беретін ақ түсті пайдалы азық. А, қызық. Түрін көрсем бола ма? Көретін ештеңесі жоқ. Одан да ұйықта. Әйтпесе бәрін оятасың. А, шынымен де сүт дегенді өмірі көрмеппін. Өтінем, көрейінші. Жарайды. Бір рет қарайсың, сосын барып жатамыз. Келістік. Ой. Уа! Аппағын-ай. Дәмді шығар, я? Дәмін көрсем бола ма? Жай көрем деп едің ғой. Өтініш, саусағымның ұшымен дәмін көрейінші. Ай, жарайды. Тамирис, көмектес. Көмектес маған. Тыныш, айғайлама. Қазір. Ең бастысы, үрейге берілме. Шығудың жолын табамыз. Енді осы жерде қаламыз ба? Алуаның әжесі көріп қойса ше. Айғайлап көмекке шақырайын десем, бәрін оятам. Олар келіп құтқарар болса, бәрін сүтке түсіріп алармын. Алуаның атасы сүтке түскен екі тышқан жайлы ертегі оқып бергені бар еді. Сол әдісті қолданып көрейік. Ол қандай әдіс? Аяғымызды тез-тез қимылдататын болсақ, сүт майға айналады. Қалай майға айналады? Шын ба? Иә, маған сен. Не тұрыс? Қане? Неге қарап тұрсың? Аяғым жоқ қой менің. Қабая. Қандайда бір қимылға икемің бар ма? Әрине. Мына қимылмен майды бір апта шайқаймыз. Басқа бір жолы болуы керек. Айтпақшы, Тамирис, мен бұлай айналалам. О, қолымыздан келді. Алақай, жарайсың еңлік. Сүтімді алайын, майға айналдыру керек. О, тоба, сүтім майға айналып кеткен қалай? Жақсы болды. Өзімде май шайқайын деп келе жатыр едім. Болды, тұрыңдар. Мұна екеуінің тұратын түрі жоқ.